Зымырай өте шыққан уақытты қайта айландырып әкеле алмайсың ау. Бірақ сол өткінші толқынның қалдырып кеткен асылы мен өшпесесі бүгінде мұражайдан ғана табылады. Кешегі тарихтың куәгерлеріндей тізілген мұндағы әрбір заттың, әрбір заттың өзіндік айдар бар, тарқатар жері де жетерлік. Біреу үшін тарих ол үздіксіз соғыс, қақтығыс. Ал енді біреуге тарих ол оның бойындағы тулаған қаны, ата-бабасы, бүгінгі ұрпағы. Міне, осында екі жақты ойды бір арнаға тоғыстыру үшін мұражайға келу керек сияқты меніңше. Мұнда кешегі уақыттың қалдырып кеткен мұрасы бар. Айна қатесіз шындығы бар. Сол тарихтың жазуына себепкер болған тұлғалардың қайталанбас ерліктері бар. Адамның басы Алланың тобы дей ма? Қайда екені белгісіз, әйтеуір бәрі біз асығып, аптығып, өмір сүруге талпынып жатамыз ау. Бірақ сол бір өміріміздің ертең тарих болып жазылмасына, өсіп келер ұрпаққа үлгі болып қалмасына кім кепіл? Алдарыңызда тұрған витринаның алғашқы бөлімінде мемлекеттік наградалар көрсетілген. Нөмірі бірінші орден, Алтын Қыран ордені, екі орденнен құралған мойын алқа және де штандарт жоғарғы лауазымдық белгісі болып табылады. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа берілген. Сонымен қатар ордендерге көріп табашылап тұрсыздар, бірнеше дәрежелі. Сәлеметсіз бе? Кешіңіз, кешіңіз. Мен сізден бірнеше сұрасам болады. Әрине сұраңыз. Мына медальдарды осы мұражайға өткізгім келеді. Ал бұл қандай медальдар? Бұл Ұлы Отан соғысының ардагері атамның медальдары. Солай ма? Аха. Жақсы, онда сіз осында күте тұрыңыз, мен басшылықтан сұрап келейін. Рахмет сізге, көп-көп рахмет. Азаматтық жасадың, бауырым. Ассаламу алейкум. Уәлейкум салам. Ұлы Отан соғысында ерлік көрсеткен батырдың ұрпағымын де. Жаңа әңгімелеріңді құлағым шалып қалды. Мына орден медальдар атаңдікі ма? Аха, атамдікі. Отан үшін отқа түсіп, ел тыныштығын қорған батырдікі. Отан үшін елім деп, жерім деп, болашақ ұрпақ деп мерт болған қанша біздің аталарымыз. Сол ардагерлердің жағдайын сүннетін құрметтейтін сен сияқты жастар азайып кетті бауырым. Е аға, барын да бағалай алмадым. Round 1. Қолтаңызға.
Бұл Ұлы Отан соғысының 70 жылдық мерейтойы аталып өтпек. Осы орайда елордада 9 мамыр күніне дайындық жұмыстары басталып кетті. Жыл сайын арамыздан азайып бара жатқан ел қаһармандарына мереке қарсаңында арнайы концерт ұйымдастырылып, соғыста ерлік көрсеткен бірқатар ардагерлерге көлік сыйға тартылмақ. Әншіні танытқан ән қырғыз елінде дүниеге келді. Нука. Машина береді дей ме? Сондай-ақ, жеңіс қарсаңында ерікті кәсіпкерлер де өздерінің құралаған еместіктерін айтты. Олар қолдарынан келгенше әрбір ардагерге белгілі бір көлемде сыйақылар табыстап, олардың сауықтыру кешендерінде демалуына жолдама алып бере алатындықтарын айтып отыр. Сыйақ. Сауықтыру кешені. Шаман емес. Немене? Көп ұзамай қолымыз майланатын болды ата. Қызылғырымай! Жақсы болған екен. Апай, құнымай! Айтшы, сен не идея мазылы отыр? Асықпаш! Қолымыз покропымы майланайын деп отыр ғой. Ол үшін ана бізге жан дос керек. Түсінбен жан достың бұл жерде не қатысы бар? Ақымақ! Жан доста қазына бар ғой. Қандай қазына? Анау ардагер атасының бір медалін қанша тұратын білесің бе сен? Қанша тұрады? $5,000. $5,000? $5,000. Оны әңгімеге тартып, көндіруіміз керек сатуға. Мына жоспар іске асатын болса, сен $2,000, мен $2,000. Жан досқа $1,000 жетеді, бере саламыз. Қалай? Досым, мұның жақсы идея ғой. Тезірек қолға түсіру керек. Зымандар шанаға тез. Давай. Менің шыдам таусылды жүр. Отырып алып шайды сорпаптаған басқа ештеңе білмейсің. Сен білдірмегенде мен білдірем бе енді? Мамаларға айтты ма? Абыза керек емес деп. Не көрдіңіз ма? Сен үндемей жемесің. Не істемек, не? Бара көліктен дауыстыруға. Сенің киім жұл жүрек уақытым жоқ. Сұның ба деймі саған? Бар тұр. Чотам жәке көрінбей кеттің ғой. Көрінбегенде сол тірлік жоқ, движение жоқ, жатпағанда не істеймін? Түсінікті. Айтпақсыз, атан қалай? Жүрген шығар атам, үйде ма, білмем қайда. Денсаулық жақсы ма күсін? Денсаулық жақсы, жайша сұрадың ба? Жай ғой. Жәке, алдында бір әңгіме естідім. Қандай әңгіме? Ардагерлердің бар емес пе? Кеудесіндегі медальдары бар ғой. Сатсаң, нормальный ақша болады екен ғой. Бір машина алған болады. Дану. Рас па? Атанда алтындар бар ма сенің? Біреу, екі, үшу. Бесеу бар. Бесеу? Бесеуін 15,000 өткізіп жіберуге болады. Қой, рас айтпайсыңдар ма? 15,000 қолмақты ақша. Қолмақты ақша. Қолмақты ақша. Сатасың ба? Сатқанда болай ба? Жігіттер, бұл ойланатын нәрсе екен. Ойлан? Жәке, не ойланатын ба? Құқыр ақшы. Онда да мен сіздің өзім хабарласам, е? Thank you.
саламат сәлем. Сәлеметсіз. Біз атаны парадқа шақыруға келдік. Неге? Парадқа, парад. Біз парадқа бара алмаймыз. Неге? Ата жүре алмайды. Жоқ, енді түсінеміз. Бүгінгі таңда ардагерлердің алды 90 жаста жүріп тұруы қиын. Бірақ енді бізден қандай көмек керек? Біз бәріне дайынбыз. Рахмет көп көп. Біз парадқа бара алмаймыз. Оның өзінде уақытымыз жоқ деген. Иә, уақытымыз жоқ екенін біліп тұрмын. Бірақ енді атаңыз да жас емес. Бүгін бар, ертең жоқ дегендей. Қалай-қалай сөйлейсің сен? Жоқ, енді ол кісінің ең соңғы парады болсашы. Осындай еліміз жаудан аман есен қорғап қалған кісілерге ең болмаса осындай мерекелік кеште құрмет көрсетсек болады ғой енді. Ол кісілер әбден лайық қой соған. Атаны алып барайық. Сен мені маған оқуға келдің ба не? Жоқ. Жоқ дедің ба? Болды, болды, болмайды дедің ба? Болды. Кетсе ба? Немен сөйлей бересің? Я, мен әзірше қарт үйіне жібере алмаймын. Барқаным іш болса да шыдау керек. Енді 9 май келді дегендей. Я. Жоқ, болмайды. Маған су жаңа көлік керек. Тапқаным жоқ, қалай табам? Я, бірақ алам деп үміттенем. Жарайды, онда кейіннен хабарласасың ғой. Бірақ ұмытып кетпе, я? Салам алейкум. Е, медальдерді алдым. Аха, онда месінегі бір сағаттан соң барам, е? Аха, дай, жарай. Кесіп жүрім өткен жолыма, бауыр едім өз болам бейшей қарайды. Пендеміз, ау, пендеміз. Мен ешкімге еш нәрсені міндет қылмаймын. Бірақ соғыстың салған жарасынан да
өткен азапты, бейбіт өмірді көргеніме қатты налып отырмын ау. Мына аспанда қара бұлт төніп, мына ағаш қанмен суарылған заманда мен адамдардың жанарынан жылылықты, жүрегінен тазалықты сезуші едім. Қазір ше, неге адамзат баласы осыншама жауыздыққа құмар? Неге бесіктен бері шықпаған бала қастандық жасаудан еш сескенбейді? Неге кішіден мейірім, үлкеннен пайым парасат сезілмейді? Мына қоғам жыртқыш аң мен құстың кейпінде жүрген құдды бір жануарлар саябағына айналып кеткендей ме қалай? Сәлем хат. Замандас, бауырлас досым ол. Сені госпитальден кейін таппай қойдым. Аяғың жазылды ма? Сенің жағдайыңды сұрап бара алмадым. Соғыста мен де жарақат алып біраз ауырып жаттым. Сонда да сені бір сәт есімнен шығарған жоқпын. Бұл хатты бүгін оқымасаң да оқитын күнің болары анық. Мына сурет есіңде ме достым? Екеуміз бірге түнгі қарауылға шығатын күніміз ғой. Есіңе түсті ме? Жоқ қой. Бәрі дұрыс па? Үйдегілерден хат кепті. Мына соғыс қаншама ананың көз жасына қалды десеңші. Анам байғұс мен ойлап, кеше ауырып құлап қалды. Уайымдама. Мына сұрапыл соғыс аяқталған соң бәрі өз орнына келеді. Сен ең бастысы уайымдама. Бірақ шын айтам бар ғой. Анамды қатты сағын. Ол кісінің жұмсақ алақандары, көз жанары. Ол кісінің ауырып қалғанын ойласам, өзімді қоярға жер таппай кетем. Ауылдағы аталарымыз, әжелеріміз, аналарымыздың орны бөлек қой шіркін. Бірақ бізге қазір мойуға болмайды. Отан ана бізге үлкен үміт артып отыр. Біз жаудың бетін қайтарып, жеңіс туын желбіретіп отырып тіксек, ауылға барғанда сол кісілердің батасын аламыз. Сен соны білесің ба? Уайымдамай. Жәнібек. Білемін. Нағыз жігіт жыламай. Бірақ менде кәрі шалға жылаудан басқа амал бар ма? Жүрегім езіліп барады, езіліп. Бүгінде тек сендер ғана кешегі отты жылдардың зарын жоқтап, қадырын сезіндіріп тұрған тек сен. Одан үшін түнсін оққа тосқындарда еске түсіріп қоятын. Тек сендер ғана. Біздің кешегі жастық шағымызды еске түсіре алатын. Тек сендер ғана. Сендер ғана.
дотаға барда үміттерді жүргенін айт. Есін тұрсап кете алмайды. Бар дедім саған. Бұл үміт емес, бұл бұйрық. Мен мынаны өзім алам, сен қаш! Жалған өмірдің жеңісі бұл өнегелі ұрпақ өсіріп шығару деуші дана халқымыз. Ұсыншама ғұмырымда соғыс майданында жеңіске жеткенімнен не пайда? Не пайда деймін ау? Қарашы, құл кеудем қарайып, ешкімге керексіз болып қалған күйімді. Ауылдағы аталарымыз, әжелеріміз, аналарымыздың орны бөлек қой шіркін. Бірақ бізге қазір мойуға болмайды. Жаудың бетін қайтарып, жеңіс туын желбіретіп отырып тігуіміз керек. Сенің айтқан сол бір сөзіңнің арқасында ғана мына мен де біздің ротада сол бір үлкен шайқастан аман қалдық. Екі таңдаудың ортасында қалған сол бір сәтті ешқашан ұмытпаймын. Сен нағыз батырсың. Мен өзіңнен шыдамдылық пен тапқырлықты үйрендім. Өзің айтпақшы, қиналғаныңды білдіртпеу бұл тек жігітке тән қасиет. Сол бір сабырлық пен жүректілікті де өзіңнен көріп білдім. Кім біледі? Сол кезде сен болмасаң, қазір бұл хатты жазбас едім. Сенің сол күні аяқтан жараланып, госпитальге түскеніңді естідім. Достым, өзімді сенің алдыңда кінәлі санаймын. Егер осы хатты оқып отырсаң, мені кешіре көрші. Мына сұм соғыс әлақ бітер, бейбіт күніміз орнар. Сол кезде өзіңмен бірге отырып, таң тамаша боп осы бір сәттерімізді ескалар күн туса деймін. Сенің жасаған игі ерлігіңді әлі ақ сенің балаларың мен немерелерің мақтан ететін болады. Мен білем, сендей батыр жігіттің ұрпағы сені ешқашан жерге қаратпайды. Сен секілді оларды ел әнін жерін шексіз сүйетін азамат болады. Өзің айтпақшы, сен немерелеріңмен әлі талай мақтанатын боласың. Құдай сол күнге аман есен жеткізсін шіден. Мен өзіңмен қоштаспайым, тек сау бол дегім келеді. Сәлеммен, досың Мақсат Боранбаев. Тәтті жанды бидай еді. Қорқынышты артқа тастауға махаббаттың ұлы сезімін оятып, бойға жігер тулатқан сен едің ғой. Жүрек ау, соңғы демің таусылғанша, тек алға, алға деп әмір бергенде мына сен. Отанға жеңіс алып бергенде, кеудеме таққан әрбір төс белгім саған айтар алғысым деп білуші едім. Отан деп соққан жүректің сыңғырлаған үні деп естуші едім.
бірақ сол бір жиған барымды қорғай алмадым. Сен сыйлаған жеңістің қадірін түсінбейтіндердің жер басып жүргеніне ішім ашып отыр. Өтінемін, кешірші мені, кешірші. Маңдайыңа не жазса соны көресің демекші. Сол бір өткінші кезеңде, сол бір өткінші өмірде атыңды өшпестей етіп қалдыру, ертеңгі тарихқа айналу кез келгеннің қолынан келе бермейтініз. Иә, сөз жоқ. Кең байтақ жерімізді мұра қылып қалдырған дүбірлі бабаларымыздың қаны тулайды бойымызда. Ол рас. Міне, осы құдіреттің арқасында ғасырлар бойы атадан балаға аманат болып жалғасын тапқан ерлік дастаны бізде еш тоқтаған емес, тоқтамайды да. Оған дәлел 70 жыл өтсе де үлгі ерлігі тағылым болған Ұлы Отан соғысының отты күндерді бастан кешкен қазақ батырларының жүріп өткен өмір майданы Бауыржан Момышұлы, Талғат Бегендинов, Рахымжан Қошқарбай, Әлиямен Мәтшук, тағысын тағылар. Бұл есімдер бүгінде алтын әріптермен жазылған. Ерліктің, батырлық пен қайсарлықтың символына айналды. Ал жыл сайын саны азайып бара жатқан ардагерлерімізше. Иә, олар кешегі тарихтың қалдырған таптырмас асылдары. Құрмет пен тағзымға, қошеметке бөленуге лайықты. Бүгінгі заманның батырлары емес пе? Тарихын білмеу, тегін білмеу күнә дейді дана халқымыз. Ендеше тарихты жасауда ғұмырын құрбан етіп, бейбіт өмірді сыйлаған Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне тағзым етуден жалықпайық.